сыбайлас жемқорлық туралы хабарлаған адамға қатысты мәліметтер құпия болады ал ол азаматтарды қорғау жүйесі жетілдіріледі бүгін мәжілістің жалпы отырысында сыбайлас жемқорлыққа қатысты заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды қазір мемлекеттік қорғау тетіктері тек қылмыстық процеске қатысатын адамдарды ғана қамтиды бармақ басты көз қыстылық туралы хабарлаған адамдарды қорғау шарасы тек зорлық зомбылық немесе күш қолдану қаупі болған кезде ғана қолданылады қазіргі заңнамада мұндай тұлғалардың еңбек құқықтарын қорғау шаралары да қаралмаған сондықтан кейде жұмыстан шығарылып жатады енді жаңа заңға сәйкес жемқорлық жайын әшкере қылған адам туралы құпия мәліметті жария қылғандарға қатысты қылмыстық жауапкершілік қарастырылады жасырын байлыққа заңсыз жолмен ие болғанын дәлелдеу оңай емес сондықтан азаматтардың шығындарын заңды табыстарынан негізсіз асып кетсе тиісті шаралау шаралар қабылдау қажет осыған байланысты қолданыстағы заннамада көзделген он пайыздық жеке табыс салығынан басқа мемлекеттік қызметшілердің жауапкершіліктерін күшейтуді ұсынып отырмыз атап айтқанда шенеуніктердің шығыстары мен табыстарының айырмашылығы бір мың айлық көрсеткіштен асып түссе фискалдық санкция қаралады жаңа құжатта тағы бір норма бар енді қазақстандықтардың негізсіз байуына жол берілмейді яғни шенеуніктің табысына шығыны сәйкес келмесе қызметінен босатылады айырмашылық 3 миллион теңгеден асса тиісті лауазым иесі оның 90 процентін айпыл ретінде төлеуге міндетті бұл жаңашылдық 2027 жылы енгізіледі себебі 2025 жылдан бастап әр қазақстандық өз табысы туралы есеп беретін болады ал 2026 жылы азаматтардың табысы мен шығысының сәйкестігі тексеріледі бүгінгі күнде азаматтарымыз тарапынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимылға белсенді тартылмаған көріп отырмыз соңғы бір жарым жыл ішінде азаматтардың өтініштері бойынша тіркелген сыбайлас жемқорлық қылмыстарының саны осы санаттағы істердің жалпы санынан 20%-дан аспайтынын көріп отырмыз осы себепті сұрақ неліктен біздің азаматтарымыз сыбайлас ә, жемқорлық қылмыстарды анықтауға белсенді қатысуға әрдайым дайын бола бермейді бүгінгі таңда мынау қоғамның белсенділігі мынау жаңа жемқорлық фактілер туралы жариялауға бір арыздану әрине азайып келе жатыр бүгінгі мынау біздің құрамда алпыс жеті пайызы ол пара мен пара беру оның ішінде елу төрт пара беру ол дегеніміз мына мемлекеттік бүгінгі Ө, ө, басқармада мынандай жағымсыз жағдайлар жасаған пара бермесең жұмысынды шеше алмайсың деген қауіп бар оны біз мойындауымыз керек сондықтан бүгінгі бірінші талап біздің агентство қойылып жатқан алдымызда талап осы схемаларды системаны құрту